Австралиан Оупен турнира аясындағы қазақстандық дербиде Елена Рыбакина Зарина Диасты женіп, үлкен дулыға турнирдің екінші айналымына өтті. Жарыс үш сетте жалғасып, оның біріншісі мен екіншісінде қос спортшы тең түсті. Шешуші үшінші партияда Зарина бірде 6 есебімен жеңіліп қалды. Елена Рыбакина әлемдегі ең мықты теннисшілер тізімінде 12-ші орында, сондай-ақ келесі сында ол қытайлық Джан Шуаймен жарысқа түседі, ал жеңімпаз жарыстың үшінші айналымына өтеді.